Қызылордада Арденес мотоклубының бір жылдығына орай кәсіби байкерлердің қатысуымен бейбіт шеру өтті. Ауқымды шараға еліміздің 9 аймағымен қатар көршілес мемлекеттерден 150-ге жуық мотошабандоз қатысты. Арденес мотоклубы өткен жыл ашылған, бүгінде клубқа 20-ға жуық байкер тіркеліп, өңірдегі бейбіт қозғалыстарға үлес қосып келеді. Ұйымның бір жылдық мерейтойына еліміздің әр аймағымен қоса көршілес Ресей, Өзбекстан, Тәжікстан елдерінен мотошабандоздар арнайы келді. Олар Сырана монументінен бастап, Мәңгілік алау маңына дейін қала көшелерімен жүріп өтіп, жұртшылыққа бейбіт шерудің маңызын жеткізді. Бірінші мақсат Сыр елін таныту, Сыр елін өзгеріп атқан көрсету, дамып атқанымызды көрсету, мототуризм дамыту. Жастарды дұрыс тәрбиелегіміз келіп отыр. Бізде Уставта жазылған, то есть жаман, дөрекі нәрселерді істеуге болмайды, тәртіпті өмір сүру керек, 12 деңгейін қалада шоламау керек. Қазіргі таңға кішкентай мопед айдап жүрген жас балдардың өзі күнде аварияға ұшырап жатыр, и соның бәрі дұрыс болады деп ойлаймын, себебі жол ережесі бәріне бірдей болу керек. Большое спасибо народу Казахстана. Қазақстан халқына үлкен алғыс білдіремін. Орта Азиядағы мотошабандоздар Қызылордада бас қосып, саламатты өмір салтын насихаттап жатырмыз. Қызылорданың бірнеше көшесін жүріп өттік. Қала шағын болғанмен өте таза, әрі жинақы екен. Я из клуба Темір Тұлпар Ташкент. Мен Темір Тұлпар Ташкент мотоклубының мүшесімін. Біз Қызылордаға алғаш рет келіп тұрмыз. Бүгін екінші күн, бәрі тамаша. Бұл жақтың қонақжайлығы ерекше екен. Қалаларыңыз өркендей берсін.